Наурыз өте көнеден келе жатқан мейрам. Күні бүгінге дейін жер шарындағы көптеген халықтардың дәстүрлі мейрамына айналып отырған бұл мерекенің қашаннан бері тойланып келе жатқанын дөп басып айту қиын. Ұлыс жақсы тілектер күні. Араздасқандар төс қағысып татуласады. Бұл күнгі қайыната мен келін, күйеу бала мен қайыната арасындағы әзіл де жарасымды. Жастар алтыбақан құрып тойдың сәнін кіргізеді. Бесікке салу, сүйінші сұрау және тұсау кесер. Одан өзге бата беру сынды қазақтың салт-дәстүрлері ұмыт қалған емес. Осындай сан қырлы мұраны ұштастырған номері 18-ші Жұмабек Еділбаев атындағы мектеп оқушылары қаламыздағы Нұртас Оңдасынов атындағы мұражайда әдемі кеш өткізді. Наурыз мерекесі барша ұстаз қауымына құтты болсын. Наурыздан наурызға аман есен жете берейік. Наурыз күні думан тойда аталарымыз наурызнама атаған, ұйтқысы әрине жастар. Содан болар ән мен би, ойын сауық түннің бір уағына дейін созылған. Халқымызда ақ боран ойындары бар. Онымен қатар бұл күні наурыз жыр, наурыз жұмбақ, наурыз айтыс, түрлі әзіл қаужың мен мадақтау өлеңдері айтылады. Тегінде наурыз ұлт мейрамы болғандығының үстінде оның тарихи маңызының тереңдігі бар. Ызғарлы қыстың жетіп, жан иесі өмір қуатын туғызған жыл жаздың келетіндігіне барлық жаратылыспен қатар қазақ елі де қуанатын. Мен барша Қазақстанды наурыз күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бәрлеріңізге табыс, істеріңізге сәттілік тілей отырып, осы әкімшіліктерді және де барлық мұғалімдерді құттықтаймын. Осындай ұлыстың ұлы күнімен дөп келетін мерекенің қарсаңында өзбек халқында сүлемік деген ұлттық тағамды дайындау дәстүрі бар. Қаламызда орналасқан Әлшер Науай мектебінде ұжым болып осы қасиетті тағамды әзірлеуде. Жылдағы дәстүр бойынша кіріскен білім ошағындағылардың қуанышына біз де қосылдық. Аспаздың он саусағынан өнер танып, осы асты байыппен әзірлеп жатыр екен. Ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесі қарсаңында, яғни жуанның жіңішкеріп жіңішкенің үзілер шағында өзбек халқының ұлттық тағамы сүмәлекті дайындаудың әдіс тәсіліне куә болып отырмыз. Бұл тағам жалпы көктем мезгілінде дәрумені мол тағам ретінде саналады. Алдымен бидайды өңдеп, оны ет шеккіштен өткізеді екен. Бидайдың өзі кем дегенде бір апта уақытты талап етеді. Жалпы сүмәлектің қайнауы 12 сағаттан кем емес. Жалпы Шарбан апа, сізді түркістандық халықтар осы сүмәлек дайындаудың хас шебері ретінде таниды. Осы жұртшылыққа кеңінен түсінікті болу үшін осы сүмәлек тағамының тереңде жатқан тарихынан кішкене үзінді айтып беріңізші. Енді бұл тарихқа кәсек Бибі Фатима апаларымыз болған, шулардың егіз фәрзентлері болған, фәрзентлері көп болған. Олар бір ачарчылық, бір ачпайтларды, ешке ешқандай ауқатлар болмағандың кейін, ояңа Бибі Фатима апамыз қазанға су құйып, етті таштап, қаған ұнын сап, Алладың тіліп, Құдайдың тіліп, шу балаларым ач болмасын деп, ана шу қазан қайнатышыны, қазан қайната башлаған. У түнде бастырып қойып, ертелеп қазанын ашса, Аллахымның шүнчәлік күш құдіреттің пайда болып, мана шу сүмәлек пайда болған. Бұл сүмәлекнің әсілі манасы сермәлек деп айтылады. Етті фәрештәлер пішірген деп айтады. Бұлға от яққанда асмандан шүнчәлік фәрештәлер түшіп, мана шу айланып жүрер екен. Шын үшін һәммәміз мана шу ниет қып, Бибі Фатима апаларымызға сығынып, һәммә өзінің ниетін айтып, мана шу патақып, Аллах яр болсын деп шуға сығынып жүреді. Жалпы бұл тағамды тек наурыз айында ғана дайындай ма? Бұл сүмәлекні фақат шу наурыз пәйтіде ішлейміз. Бахар пәйтіде. Бұл бахар шу бахар пәйтіде, бахар көкләм сүмәлегі шу бахар айының ең патшасы сүмәлек дейді. Бахар айының ауқатларының патшасы сүмәлек деп. Демек, мұсылмандарға ортақ тағам болып тұр. Өзге өңірлерден біздің Түркістандағы жасауы бір ерекшелігі бар ма? Енді хәмме жайда бұл сүмәлекті бір қылпа ішіленеді, хәммесі мана шу бір ниде ішіленеді. Бұғдай, өндірілген бұғдайны мисробкадан шығарып, мана шу су құйып, ұн салып ішлейміз. Хәмме жайда бірдей. Құрметті түркістандықтар, мына елімізде Наурыз мерекесі
Бұл Наурыз мерекесі бәрімізге белгілі түркі тілдес халықтардың үлкен бір мерекесі есептелінеді. Наурызда күн мен түннің теңескен уақыты. Біздерде сол Наурызды жаңа жылдың басы деп қадымдан ата-бабаларымыз оны атап соны мерекелеп келген. Енді Наурыз келген уақытта бүтін табиғат жаңарып, баба дейқандар жерге дән сауып, жаңадан көшет отырғызып, тазалыққа мән беріп, осындай бір жаңашылдық пен жаңа жылды қарсы алған. Сонымен бірге әрбір үйде, әрбір елді мекенде осы Наурызға үлкен дайындықпен келген. Сол дайындық арқасында жаңарып, бүтін жыл бойы осындай жақсы күндерде мол болсын деп соған ниет жасаған. Енді мына Наурыз мерекесі қарсаңында біздің мектепте де сондай игі іс-шаралар атқарылып жатыр. Тал егіп, жерге гүл егіп, абадандыру жұмыстарына қатысып жатырмыз. Сонымен бірге мына қалада да үлкен іс-шаралар өтіп жатыр. Біздің мектеп ұжымы да осындай іс-шаралардан ешқашан тыс қалған емес. Мына жақында қаламызда үлкен Наурыз мерекесі болады. Ұжымда өзінің мына сол өтетін іс-шараларға өзінің үлесін қосады. Мектепте мына оқушыларымыз Наурыз мерекесіге арнап үлкен концерттік бағдарламалар дайындайды. Сонымен бірге ұлттық ойындар, түрлі спорт ойындары болады. Ана осы ойындарда ұлттық ойындарда оқушыларымыз өздерінің барлық мүмкіншіліктерін көрсетіп, кәдімден өзіміз қолданып келе жатқан салт-дәстүрлерімізді де осы бағдарламада көрсетеді. Түрлі іс-шаралар өткіземіз. Сонымен бірге мына мектебімізде осы Наурызға арналған іс-шаралардың бір көрінісі ретінде ұлттық тағамдар дайындалады. Бәрімізге белгілі Наурыз көже дейміз. Кейін өзбектің ұлттық тағамы сүмәләк дайындалады. Сүмәләк дайындау технологиясын осы жерде көрсетіп оқушыларға осындай іс-шараларға ата-аналар да тартылады. Енді мына осы кіріп келген Наурыз мерекесі бәріңізге құтты болсын. Жаңа жыл жаңа табыстар алып келсін. Елімізде тыныштық болсын. Тек қана осындай жақсы күндердің арқасында мына елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сарекалы саясатының арқасында осындай үлкен жетістіктерге жетіп жатырмыз. Мына осы Қазақстан 2050 стратегиясын орындау мақсатында бәрімізде осы істерге атсалысып, Қазақстанның гүлденуі үшін келешекте бұдан да жақсы нәтижелерге жетіп, дамыған 30 елдің қатарға қосылуына бәрімізде өзіміздің үлесімізді қосайық. Ұлыстың ұлы күні Наурыз құтты болсын. Азаматтың ақ таңы атқаннан бері қаймана Қазақтың қай бабасы болсын. Наурыз мейрамының қадір қасиетін жете түсінуде. Наурыз мейрамының қадір қасиетін жете түсінуде. Жалпы тепе-теңдік, ізгілік пен жаңару үйлесім тапқанда ғана құт қонып береке орнайды. Сондықтан да Наурыз табиғат пен қоғамның, адам мен адамның, ел мен елдің ара қатынасындағы тепе-теңдік заңын сақтайтын бастау бұлақтар мен таланттардың қайнар көздерінің ашылуына мүмкіндік туғызатын сән салтанатты да мәнді де сәнді және мағыналы мереке. Тамашаға толтырып тұнық төрді, жетті Наурыз үкілеп үміттерді, барша үйге бақыт боп, береке боп, жанарынан нұр шығын күліп келді.